Достар! Бүгін біз челлендж түсіреміз. Кім 1000 теңгеге көп зат алады, сол жеңеді да, 1000 теңгені ұтады. Иә, сәлем, достар! Біз осындай челлендж түсіреміз деп шештік тағы да сіздердің қызығушылықтарыңыздың арқасында. Осылай 1000 теңгеге кім көп зат сатып алады, сол 1000 теңге ұтып алады челленджін ойнаймыз, иә? Иә. Ендеше кеттік, Аяна. Кеттік, Супермаркетке достар. барайық. Кеттік. Ал біз «Центр» деген магазинге кірдік. Иә, «Центр» деген супермаркетқа келдік. Максим, ой, Максимол емес, Болашақтың ішінде, иә? Иә. Ал кеттік, жүр, 1000 теңгеге кім қанша зат алады екен, иә? Иә. Корзина алайық бөлек бөлек. Мен мынандай палочки алайын дедім және мынандай рыбка деген осындай екі печенье аламын. Мен осылай өзіме зат таңдап жүрсем, мына жақтан Алихан келіп, менің корзинама осындай соктарын, заттарын ақырын ғана салып жүр. Жарайды, осындай айс ти алайық, иә? Иә. Жарайды. Сосын мен мына жерде мынандай шоколад көріп тұрмын, «Озеро» деген. Осындай «Озеро» деген шоколад, бағасы 135 теңгеден екен. Мына жерде, мінекей, молочный шоколадный фундук дейді, осындай алайық. Мен мынандай Альбини аламын. Домалақ Альбини. Ол 265 теңге тұрады. Жақсы, тағы не аласың? Тағы да мен ана сәт деген сок аламын. Мама! Сок. Аламын, шабдалдан жасалған. Ол 200 теңге. Жарайды, жақсы. Ал мен мынандай Аяна. M&M's аламын. Жарайды, жақсы, Аяна. О, 315 теңге тұрады. Иә, байқа, сенде уже неше зат? Үш зат, иә? Иә. Жақсы. Ал мен мынандай Тариката деген жвачка. Сағыз алады екен, иә? Жарайды. 95 теңге тұрады. Жақсы. Мына жерден мынандай кириешки алайық. Лайт деген, иә? Сырный несімен екен. Бір кириешки алдық. 185 және тағы да бір 200 теңге ме? 300 теңгедей менде қалды. Енді оған қазір таңдаймыз. Мен мынандай молочный шоколад аламын тағы да. 135 теңге тұрады. Жақсы, сонымен 1000 теңге болды, иә? Иә. Осындай круассан аламын тағы да. Покупка жасап болдық, шықтық, иә? Жүр енді. Енді қазір үйге барып санаймыз, кім қанша зат алды екен, иә? Иә. Ал біз магазиннен келдік. Біз магазиннен келдік. Аяна, кәні, санай ғой, неше зат алыпсың? Мен бес зат алдым. Аха, қандай? M&M's, Альбени, мынандай Сағыз, сағыз, шоколад пен сок. Сок алдың, иә? Барлығы бізде Аянада 1040 теңгеге шықты. Мінекей заттары. Ал енді менікін санайық, иә? Осы жолы мен өз заттарымды біразға жеткіздік. Мынандай кириешки алдық, сливочный сыр мен лайт деген, клайд деген. Мынандай «Озеро» деген шоколад. Сосын кейін мынандай рыбка деген печенькаларды алдық. Бұны Алихан бізде жақсы көретіндіктен осындай таңдап алдық, иә? Сол жейді в основном. Осындай палочки алдық, ол да жақсы көреді. Осындай айс ти деген, рекс ти деген, шабдал со вкусом персика дейді, осындай сок алдық. Итого менде неше зат болды? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, бесеу. Ол менде жаңағы бізде «Центр» деген супермаркеттен алдық, 805 теңгеге шықты. Менде ар жағында 195 теңгем қалды. Ол ақшаға мен осындай алма алдым, қызыл алма 195 теңге екен. Сонымен менде алты зат болды, иә. Ура, мен ұттым, иә. Мінекей, 1000 теңге, иә. Болсын. Рахмет, Аяна. Осындай челлендждарды ойнап тұрыңыздар, өте қызық, әрі балаға да қызық, иә. Иә. Біздің каналға тіркеліңіздер. Тіркеліңіздер, лайк басып, колокольчик басып кетіңіздер. Иә, біздің видеоларымызды жібермей, міндетті түрде көріп, комментарий жазып отырыңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар, достар.